Мерабы, азиз теле сейерчилер, дикатынызға хаберлер программасы тавзим этеле, студияда мен Софиес Айтабляева чалышам, бүгін программамызда. Ахмеджиттегі Ахмеджит қасабасы 25 елығыны қайдетті. Ватандашымыз Лутфия Джемалединова кеченлері 100 яшыны толдырды. Сақ шайрындекі Аметхан Султан қасабасында балалар үчін мейдан чық тешкелетілмекте. Батал Челеби дин жемиеті Қырым татар тіліні оғлетуф курсларына өткермекте. Қырымда арби қызметі күз шағырылмасының өткерілмесі толысынен азыр гражданларыны арби жедвелге алу ве Русияның арби билетлерінің берілмесі бойынша еш тешкелетілдің. Бұақта Джумкуриетінің башы Сергей Аксеновнен олған көрішівде Қырымның арби комиссары Анатолий Малолетка білдірді. Чеченистан Джумхуриетінің пайтақтында Қырым үкімет башының муавені Руслан Балбек, Девлет Милетлер комитетінің рейсі Заур Смирнов, ве Чеченистанның милиция сеттіш аляқалар матбуат ве информация назиры Джамбулат Умаровның іштірағы іле матбуат конференция олып кечтім, деп білдіре Грозный информ агентлігі. Тедбірді мескүр назирлік векілерінің Қырымға олған зереті «Голыс Кавказа» бұтын Русия радиофестивалі ве екі регионның ешбірлігі аққында сөз жүрсетілді. Бүкінлері Сақ шайырындекі Аметхан Султан қасабасында балалар үчін мейданчық тешкелетілмекте. Мұхбіріміз Левхасында тәсілетлі жатарифеті. Сақ шайырынде ерлешкен Аметхан Султан микрорайонында 70 айлы олып, 350 ватандашымыз яшамақта. Оларының балалары үчін толысынен шарайтлар яратылмақта. Микрорайон сәкенлері өз қуанчыларынен бізнен пайлаштылар. Сәлеме істерім, қой сәкенлері 25 жылдан берілімінде яшап, бірінші керек көрлер білен бала площадкасы. Біздің Аметхан қасабасына да келді байрам. Балачықларымыз бек қуанна, бек шенгленелер. Нені бек-беклеп-беклеп келдік шо илғачы. Олар да бек қуанна. Бізде ана-бабалар, қарт-баба-қартаналар да бек қуанып, нетіп сақ олсынлар. Алла салучыларын версін. Бұ файдалы үшінің тешкілетчісі Сақ шайрының мемуриетідір. Микрорайон Аметхан Султан – это один из микрорайонов компактного проживания крымских татар в городе Саки. И очень давно сюда никто не заезжал и не уделял проблемам жителей этого микрорайона, проблемным вопросам. И администрацией города было проинициировано, значит, установка, первое из направлений, это установка детской, новой детской площадки для детей, поскольку есть потребность, много детей в микрорайоне. И вот в администрации вчера была установлена эта детская площадка. Сақшайыр башының муавені айтқанына көре, бұл үшлер та соңына етмеді. Оларының бұй өнеліште ниетлері бұйы Құрбан байрамының үшінші күні бұл мейданчық толысынен тікілендіріліп ашылажақ. Вемында бұтын Сақ шайыры тантаналы тарзда байрамны қаршылажақтыр. Шынды біздің балларымыз үчін чоқ шарайтлар яратылмақта. Бүгін бұл көй сәкенлері өз арзуларына іріштілер. Гүлжан Мамбетова, Рустам Файзулин, хаберлер. Кечкен ұратлық күнлері Ахмеджиттегі Ахмеджит қасабасының 25 елығы қайдетілді. Байрам мерасимінде концерт программасы ярышылар өткерілді. Ерлі сәкенлеріні қайырламақ үчін әкемиет векілері тешриф бұйырды. Мерасимде мұхберлеріміз де болындылар. Байрам сабақтан башланды. Бұна МДА ярдымжы олды. Күнеш, ачы гонглі инсанлар микрорайонның меркезінде топланды. Мұнда МДА яш, МДА бұйық инсанларға мерақлы программа азырланды. Мерасим ачылуында тешриф бұйырған инсанларын арасында акимиет векелері болынды. Бірінжіден байрам мен ватандашларымызны санадан Қырымның вице-спикері Ремзи Ильясов қайырлады. Хорантағыңызға епсіңізге мағабетлік, берекетлік, ниетлеріңізге Аллах ярдымжы олсын етмеге. Yollarınız açık olsun. Sağ olunuz da bir kere kayra olsun bayramlar. Bu tedbirge Ahmeddin Şehir Memuriyeti'nin reis muaveni Tifuk Gafarov da teşrif buyurdu. Под эгидой администрации генерал Сергей Чебахарев движение Крым проводится данное мероприятие. С городского бюджета деньги выделены на сцену. Отработаны вопросы. Ансамбль Крым подготовил замечательную программу. В принципе, будут конкурсы, призы. Будет очень интересно. Мы, в принципе, призываем всех жителей микрорайона быть более активными, поскольку и позиция администрации будет такова, что не только микрорайон компактного проживания касается, но, в принципе, на территории города, тех
микрорайоны, которые действительно активны, те, кто действительно занимается собственными улицами, им будет уделяться больше внимания. То есть вы сами должны заботиться о своем городе, о микрорайоне, а уже со стороны администрации будет соответствующая поддержка. 85 яшындагы Эдевия Битай үчүн бу байрам жүрөгүндө жаш дүйгөлөрүн жанландырды. Бир шеги Бахмадан Битай ватандашларыбыз менен байрамга катнашты. Кадын өз тесуратларын пайлашты. 25 жыл өтүп биз мында келдик 90 сенеси. Кардашым 89 сенеси келди. Мына бу биринчи эвабында кардашымдын эви палатка чыклары иди. Палатка яптым, мен да келдим, мен да палатка ичине жашадым. Бында келдик биз жашамак үчүн, онда мында дагылып китме деген менин оглум анапада отура. Но мен анапая 100 000 кумуш алтын берселер, мен анда барма, мен топрагым бол. Мына энди 85 жашына келдим мен. 85 жашына, Алла мында мен топрагым алса, мен довольнамын, мен пек куанам. Балалар үчүн батут, чешет, куреш ве ярыштар өткөрүлдү. Элбетте, адет үзре бөле мерасимдер кайтарма милли ырларны яраштырыла. Санага чыккан жылдызларыбыз ватандашларыбыздын жүрөгүндө ватан перверлик дүйгөлөрүн көтөрдүлөр. Мына бүгүн дирам 25 жыл биздин касабабыз. Алла кайрылы этсин. Шүкүрлөр болсун, мына жашайк, балаларыбыз осе, турунларыбыз осе. Мен мында 25 жыл жашамайм, мен мында 13 жыл жашайм. Шүкүрлөр болсун. Жакшылык, кубанычлык күндөр көрөйүк. Бирамлар болсун. Абле жамаатыбыз эпсе эр вакыт толушуп келсин бирамлара. Кубанып, бирамларын кечирейик, Алла кысмет этсин. У нас очень талантливый народ, у нас талантливые дети. Танцуют, поют, стихи, даже пишут, и даже пишут музыку. Все артисты живут у нас. 8-я, 7-я улица, это все наши композиторы, наши певцы, наше все. Но к нам также приехали именитые артисты наши. Бойле байрамлар чох юларга етсен. Сабрия Халилаева, Нариман Тарсинова, Рустам Файзулин, Максус Хабирлер үчүн. Кырымда юз берген дегер Адисе вакаларын Невбитк рубрикамыздан танышала билесиңиз. Сентябрь 25-инде Курбан байрамынын экинчи күнү саат 10:00 Акмечитте тантаналы сүрөттө Буюк Жума жаминин куруучулугу башланачак. Бу акта Кырым мусулмандары диний идаресинин матбуат меркези билдирди. Тедбирде Жумхуриятынын акимият векиллери, дин эрбаплары ве башкалары иштирак этежектер. Мерасим черчевесинде мусафирлер бина үчүн айрылган ве азырланган топурагын багып чыгарлар. Ал азырда участкада темизленүү мерасимлер болуп кечмекте. Кырым Нахлиен Азерны Муавины Валентин Дукорский өз вазифесинде бошатылды. Бу акты Аймернын Кырым Жумхуриятынын башы Сергей Аксенов имзалады. Хатырлатамыз, Дукорский Жанкой районунун Победа койдо ээрлешкен Копырнын Тамир Ишлерде кураторлук япты. Белли олганы кыбы якынларда дүйнө мусулманлары мукаддес Курбан байрамыны кайдетежектер. Шу жумледен Кырымдын эр бир кошусунда байрамыны каршылажаклар. Сентябрь 24 күнү саат 10:00 Карасуу базарынын Ташкан меркезинде тантаналы шекилде Курбан байрамы өткөрүлөчөк. Эркез байрамга дават этиле. Кырым яшларына 2-нчи ачык жумхуриет кит 2015 адлы компьютер лейхалары боюнча ярышта иштирак этмеге дават этелер. Бу акта ички саясат назирлигинин маалымат саясатынын идаресы билдирди. Ярыш Кырым жумхуриетинин башы Сергей Аксеновдун кол тутубу эле өткөрүлө. 5 номинацияда галибыны сечер. Биринчи кит адлы ярышы 2014 сенеси өткөрүлүп, 100 сыяда яш компьютер мутахассисларын топлоду. Перестройка заманында олган кырым татарларынын ак укуклары тиклемеси жолунда бир сыра демонстрациялар акында эпимизге беллидир. Тамам 46 жыл эвелси Москва шаарынын Маяковского адлы мейданында боле демонстрациялардан бири болуп кечти. 5 жесюр ватанпервер ватандашыбыз мейданга чыгып, кырым татарлардын вазиетине өз нааразылыгын билдирдилер. Бүгүн эсе о вакыйаларды энди аз инсан хатырлар ве о жылдардын вакыйалары заманевий жемиети доздогуру даркатылмай. Биздин телевизион группабыз 1969 сененин демонстрациясы акында керчек маалыматты билмек үчүн акциянын кетишатын догурудан догуру билген Нури Абдураимов эле багланды.
Бүгін еменлік или айтмақ мүмкін, мескүр демонстрация Қырым татарларының милли әрекетінде айры ерні тұта. Аман-аман бір 10 даққа, ама о даққалар керчіктенді жесірлік ве қараманлық әнлерідір. Июнь 6 күні сат 12 бұчықта Зампира Асанова, Решат Джемелев, Энвер Аметов, Ибраим Халапов ве Айдер Зейтулаев. Олар ватанда яшамақ ічін мейданда демонстрацияны тешкелеттілер. Нури Абдураимов исе бу акцияны ресімге чихарайды. Шымды о вақытларны Нури аға ғурур или хатарлай. А вот демонстрация болған вақытында, қызым, мен айтажым, мына бұл башта сіздер рас келдіңіз, мога йоқым ескіден неме бар еді, фотоаппаратлар, Вега деген фотоаппарат, кішкене фотоаппарат. Мен Решат аға рахметлі жібермеден шықма деді, сен фотография берді. А менде білмеймін де оның фотография дейтінін, қолым алмай едім. Сон насыл болсын, өгіретілер маған мына бұдайын шығарсын. Сон мен ол өтіріп, шетте тұрдым, шығардым, мен Москвада достарым яшайды уақыты. Айтажем әлі өтірді 69-да. Бұдайын шегер әскерінің, бұдайын шеп қарадық Москвада. Хорху ве хасеве дойгулары о вақыт олмады, тек бір ғайы епімізні бірлештіреді, деп хатырлай Нури Харт Бабам. Әлбеттеке бойлі акция чоу девам етмеді, ама Нури аға ән мұйым даққаларыны ресімге чығарып етіштірді. Етіштірді, етіштірім қызым. Чоқ бармады анда, 10-15 даққадан әп кезін алды кеттір ашу. Райондерлерге, милиция, қақпалды, милициям, кегебім, акция иштиракчилеры келечекте де ватанга авдет олмақ ичун да чоқ керелер мескюр акция ве милетымызны бірлештірген, яшларымызны доғру йолға доғыртқан демонстрацияларда иштирак еткенеділер. Бүгін есе жесюр ватандашымыз Нури Абдураимов туфған ватанында бақлы хартлықны кечірмекте. О, дорт торынның хартбабасыдыр. Нури аға айта ки олып кешкен вахиялар бұтен кешмегенлер. Бүгін ән эсасы тынч ве барашықлы аяттыр. Яшларымызға ве ватанындан тыш яшығанларға исе Нури аға бойле насиятлар бере. Ни в коем случае, никогда, ни в коем случае. Олежили, меня это блин. Он меня, например, не приветствует то, что мы на кач петелерем, уетелем, уетелем. Не воспринимаю. Укматн тклеме арекет апсынлар. Озымызын ветарымыз, да, ветарымыз болсын. Бізге тыншыл бозы болды. Куреш мейданыны от басмас. Бүгін де бүгін халқымыз ватан первер ве талапкер ватандашларымыз ден ғурурлана. Терахи яш несіліміз яхшы анлайки, бақлы ве парлақ келеджегіміз тек Қырымда, ана ватанымызда олмалы. Левиза Сидбилялова, Алишер Алимов, хабарлер. Ербір халқының ой тарихы бар, милетіміздің ән ағыр дешетлі күнлерінден бірі бұл сүргінліктір. Бұл күнлері Сақшерінде ерлешкен мектеп-лицейді май 1944-го в истории моей семьи адлы китапның тағдимнамесі олып кечті. Ербір халқының тамырларыны асырлар девамында күчлешкен терекнен қиясламақ мүмкін. Халқымызның тамыры бұл бізім қартбабаларымыз, қартаналарымыз, кечмышымыз. Біз яш несіл бұл кечмышымызны ұнутмамақ керекміз. Сақ шерінің мектебінде тәлебелерге бір мевзуда инша язмақ берілді. Мектеп тәлебелерінден 18 бала. Сүргінлік дәуірінде айлесінің тағдырыны қырым татар ве рус тілдерінде яздылар. Мектеп ожасы бұл иншаларын оқып, тешкергенде сесірленіп, оларны бірлештіріп, жиынтық етмеген ниет етті. Бұл іште өз ярдымыны Сақ шер мемориеті көстерді. Лучшая история это свидетельство очевидцев, и поскольку еще живы люди, которые перенесли те трагические дни, это очень важно, исторически важно, и поэтому нами было проинициировано данный проект. Лично глава администрации Андрей Николаевич Ивкин подключился к этой работе. И сегодня мы издали сборник, который получил название «Май 44-го. История моей семьи». Бұтет бір чоқ инсаларны бір ерде топлады. Талебелер сүргүлнік шаты олған қартбаба ве қартаналарыны давет етіп, сыныфның торыне отырғыздылар. Ербір талебе оз язған есеріні тағдим етті. Ватан ақында ерлар, шерлер оқылды. Мерасим чертевесінде Айша Битасының хатырасы ве бұтын халқы чүн милли ойнымыз хайтарманы бағышлады. Бұл ойынға баққан қартларымыздың көзлері яшланды. Олар дешетлі күндерін хатырладылар. Вагондардың тегершіктеріні тақыр-тұқырысы. Вагондарда яш сабилеріні су деп жылашы. Өлілер өлген қартының өлісіні үш күндеп сақлап, жолдар бойында үмітінен кеткен халқымыз. Әлі де жүрегіміздің бұл нелер чықмай.
Бубуюкштен мемнун алган мектеп ожасы оз фикирлерине билдирди. Сегодня мы проводили презентацию данного сборника. К сожалению, очень мало осталось стариков, которые являются свидетелями этих трагических событий. Но, к счастью, довольно-таки много стариков, наших старейшин пришли сегодня на эту встречу, на эту презентацию, со слезами на глазах вспоминали истории своих семей. И я думаю, надолго эта встреча останется надолго в памяти детей. Более жинтықларының нешер етілуі яңа несіліні доғыры тәрбиелемеге ярдым бере. Бұсыргүнліктің шаты олған қартларымыз о қадар ватанымызны севмек бе қадырыне етмекте бізге орнек олалар. Ватан асреті деп, еш бір шеге қарамастан, әуләтларымызды ватанымызға келдік. Неке мұна бұ қиыншықларының көз алдына алмастан, шу ватанны қадырыне етместен, ватанны ташлап кеткенлерге жазықлар болсын. Инсан аш болады, бір қой өз терісінде ем семіре, ем аза. Бізді, иншалла, бір яқшы күннер өтерміз. Лекен әр бірсіне сабыр, қанаат етішке Алла біздерге сабыр берсін. Тағдир мераметсіз, шевқатсіз кәде. Инсанны чоқ шейден айыра біле. Амма тоқтаса да, юректеніңде, ең соңгі нефесте аңла, дост іле. Сені ұнытмаған ватаның олсын. Тарихымызны ұнытмайып, қартларымыз чоқ арзу еткен ана топрағымызда ешап, инкішаф етейік. Гүлжан Мамбетова, Рустам Файзулин, хабарлер. Берлеке ярын Арафат, яне Арифе күнудыр. Арифе күну мусульманларының бұйық байрамларындан бұры Құрбан байрамындан әбел қаршыланам. Бүтін дүнияның мусульманлары бұл күнге жейділікнен азырланалар. Мевзуны мұқберіміз Мавиле Эйюб девам әте. Ярын бүтін мусульманлар Арафат, яне Арифе күнуны қаршылайжақлар. Тамам шы күну ажылылар Арафат дағына көтеріліп, Аллаға сығынып, дуалар оқыжақлар. Бұл күні насыл кечірме керек деген суалімізге қырым мусульманларының дини идаресінің хадимлері бойлы тариф еттілер. Білеміз ке, ажылыққа барған еркес Арифе күну, яне Арафатқа чықарлар ве Арафат дағында дуа етерлер. Яне ажылықта Арафат дағына чықмаған бір ажылыққа кеткен кімсенің ажылығы қабыл олмаз. Яне Арифе күнінде тұтылған ораза біздің бүтін кечкен елімізін ве кележек елімізінің гүнахларына кефарет олыр деп пейғамберіміз айтқандыр. Арифе күні мұсылманлар үшін қиметлі ве шерифлі күндір. Бұл күн Зүлхиджра айының 9-ші күніне раст келе. Арафат, яне Арифе күнін адландырылмасы Арафат вәдиесінден келіп чыға. Бұл күнің фазилиеті, яне қиметлігі шында ке, пейғамберіміз тамам шу күні сонке ведалашу дуасын оқыған еді. Хадислерінің бірінде бойлы айтыла. Арифе күні жұма күнінен теніштіріле. Білеміз ке, мұсылманлар үшін жұма күнінің қиметлігі пек бүйіктір. Арифе күні демек Арифе, яне хаджылар Арафата чыққан себебінен Арифе күні деп аты ташиды. О күнінен башлап, тешрық күнінері башлай. Саба намазынан башлап, та 23 рекат намазда тешрық тек бірін кетірмек керек. Яғни Аллах Акбар, Аллах Акбар, Ла Илах Илля Аллах Акбар, Аллах Акбар, Ва Лилляхи Алхамд деп. Бұны әр фарз намаздан соң айтмақ шарт. Оның соң имам Тирмизин кетірген бір хадисіне көрі, ән қайырлы дуа Арифе күні япылған дуадыр дейді. Арифе күнінде ораза тұтмақ пек фазилетлідір. Хадислерінің бірінде бойлы айтылған. Бұл күнде тұтылған ораза 2 еллық гүнахлар афу етілежек. Қайд етмелі ке, ажылылар, елда олған инсанлар ве хасталар ораза тұтмамаға мүмкін. Бұл күн девамында ве әр вақыт олғаны кебі мұсылманлар дуа оқып, хайры ішлерінің япмалылар. Қырымдан кеткен ажыларымыз Арафат дағында тұрып, қырым мұсылманлары үшін, дүнияда яшаған мұсылманлар үшін дуа етіжеклер, иншалла, ве әлбетті Арафат дағында япылған дуалар қабылдыр, иншалла, чин үректен япылған вақытта бүтін мұсылманларың адына дуалар япылажақтыр. Бізлер де ана ватанымызда, топырақларымызда бұ күнні бош кечірмейік, ораза тұтайық, бол-бол дуалар етейік ве аманлығымыз үшін Аллаққа ялварайық, иншалла. Япқан ибадетлеріңізні, тұтқан оразаларыңызны, оқыған дуаларыңызны Алла қабыл мақбул елесін. Құрбан байрамын етішмеге Алла ярдымжы олсын. Мавиле Эйюб, Сетмемент Кукчиев, хабарлер үчін.
Қырымның чешет көшелерінде ислам дініне батандашларымызның олдықча диқатлы олмаға тұрышқанлары бесе беллідір. Батал Челеби адлы дин жемиеті Қырым мусульманлары дини идаресінің қол тұтывы үлі Құран-и керімні оқуф ве Қырым татар тілі дерслеріні тешкелеттілер. Бойле дерслерінің бірінде мұқбиріміз Гүлжан Мамбетова іштірак етті. Ахмеджитнің краснознаменна 86 соқағында Қырым татар ве Құраны керімнің тілі өгіреттілі. Бұ курслар базар ертесі күні. Саба саат 9-дан 11-ге қадар олып кече. Дерслеріні дин ожасы Ниязи Рамазанов кечере. Сентябрінің башындан майысының соңына қадар араб тілі ве темел дини білгілер дерслері кечереміз. Бұ елда башладық. Şimdi bizde 6 dene talebimiz var. Daha gelecekler olacak. Çünkü bizler daha birinci hafta, birinci, ikinci dersimiz oldu. Ümitimiz ki inşallah bu sınıflarımız da olacak. Çünkü bizim milletimizde vatanperver, dinini sevgen insanlar çok. Ve bizler anlayımız ki bizler Müslümanlar için bu çok muhimdir. Çünkü bu bizim geleceğimizdir. Faydalı ilim din kursları 2 hafta devamında geçirilmekte. Kurslarga er kuni yangi talebeler koşula. Сегодня я пришел первый раз на урок арабского языка. Мне очень понравился, как преподает Ниози Аджа. Я хочу изучать Куран, хочу свободно ему владеть. Очень дружно, очень весело с друзьями, с родными. Уже есть результаты. Оларның арасында ем қызлар, ем оғланлар бар. Балалар мұнда араб тіліні, исламның шартларыны өгренелер. Бұл курсларға менім анам алып келді. Оджамыз яқшы өгреті бізім. Мен пегі-пегіне мұнды. Программа екі басамақтан ибареттір. Бірінші басамақта талебелер араб әліпбесіні. Екінші басамақта есе Құран-ы керімні оқымаға өгренелер. Мен пек бегенем бұл оқылда қатнамаға. Не үшін десеңіз, мұнда мен оқуым Қырым татар тіліні ве Құран эсасларыны. Хатырлатамыз. Ер базар ертесі саат 9-дан башлап саат 11-ге қадар. Ахмеджитнің краснознаменная 86 адресі бойынша. Еркез үчін дин ве Қырым татар тілі курслары бедава кечірілі. Тафсилятлы малюмат алмақ үчін қошма 79-78-77-24-834 телефон номерасы бойынша мұражат ете білесіңіз. Гүлжан Мамбетова, Рустам Файзулин, хабарлер. Чок яшамақның сырлары инсанларыны дайыма мерақландыра, лекен 100 яшына қадар чокысы бармай. Ахмеджит жерінде яшыған ватандашымыз Лутфия Джемалединова кеченлері 100 яшыны толдырды. Бір асырлық өмірі девамында Лутфия Қартанай көрмеген мешақат ве кедері қалмады. Бізім ичади бірлешмемізді Лутфия Қартанайны қайырлап, оның ұзын ве мерақлы өмірі іле танышылдым. Тәсілетліжа Эмине Бекированың лепқасында. Лутфия Джемалединова 1915 сенесі сентябрь 17 күні Джанкой районның Кулчура көйінде дүнияға келді. Оның бабасы Джемалидин Абдураман Эфенді зынжырлы медресені бітіріп, сонра Истанбул шәрінде терен білгілер алды. Қырымға қайтып, бір сыра көйлерінде имамлық медреселерді ожалық япайды. Намаз қылған вақытында НКВД тарапынан өлдірілді. Маман Челби Джихан тарапын тұтайды, қарбаба. Башладылар оны, как враг народа, что ли, определять, улев олған етті. Қырымды. Қарбабам сон әр бақыт битам, әсма битам раметлі оға бір торбачық тікіп, оны ішіне бұ сұжақ ұрбаларын қойып, азыр тұтайды әр дайым. Лутфия Қартанайның омыр арқадашы Мамут, екінші жан женкі вақтында партизанлар әрекетіні ярдым әтеді. Оның фашистлер өз әвінің босағасында арқасына атып өлдірелер. 1944 сенесі Лутфия Джемалединова, 3 яшылы қызы Эльнура ве оғлы Эль-Анур Уралға сүргін әтілі. Анда ашылықтан вефат әткен оғланчығына өз әлерінен қабір қазды. Шыққанда ана доғыр эшелонға неметкендер, алып кеткендер, анда енді шо эшелон Уралға кетеді. Анам анда енді дина толған сон, анда неметкен кірген ішке бір ерге кіріп, кенде есапчы олып тұрды. Менден сон бір оғланшық бар еді, айтамды, о Уралды өлді. О сон мұна алам бүйік қызынан бер-абер барып, бұл бұзлы ерін ашық біршіне қыздырып-қыздырып тұрыштылар оны қазмаға, шын өлетіп оны көмдер кәдам. Анам аты кеді.
такая, им на самом деле кормаете, больше не кормаете. Турунчадан торун көрген Лютфия Хартанай яшына бакмай фикирлери саглам. Омур бою мукадес Курани керимни ве аля бүгүнге кадар билген дуаларны ве сурелерни окуй. Лютфия Хартанай кызы Элнура Векиева Музаир Решитов эле бир эвде яшай. Я Аллах, я Раби, я Хаим, я Каюм, я Зильджилали Велики, Фенти Вели, Хаспиалла Уляй. Бухадар кыйынлыклар көрген Лютфия Хартанай омурге вейлимге севгі ве мерағыны жоймады. Лютфия Хартанайнын 100 йылық юбилеи иле дұғмышлар ве акимиет векелері хайырлап, оңа озыны урметіні ве сайғысыны білдірділер. Мусафирчен Лютфия Хартанай халқымызға бойле насиятлар беріп, бізнен сағылықлашты. Халқымызға не айтай? Яқшы-яқшы яшамақ. Я рабым. Шаршып өтмек қазанмақ, Құрандасын бақмақ. Яшыларға айтам, әр уақыт үшлеріні балабанларға, бүйіклерге бақ бейапсынар. Яшыларға ерабы мүзі ақыл шүкір беріп, әр үшін еріне кетірсін. Эмине Бекерова, Рустам Файзулин, хабарлер үшін. Белі оған ұкабы сентябрь 22 күні халқымыз Дервиза Милли Байрамыны қаршылай. Дервиза Байрамы тарлай ішлердің сонында қайды тілем. Шу жүмледен Ахмеджет район мемориеті тарафындан Дервиза Байрамға бағышланған 5-ші Аня Неви Милли санатының фестивалі өткерілежек. Тедбір сентябрь 26 күні Сарабуз қасабасында сат 13-те башланажақ. Мұсафырлерінің бір сыра Ахмеджет район, Сақ Бақчысарай ве Ахмеджет шеріндегі ансамбльлердің чықышлары Милли Куреш ве лезетлі емеклер беклей. Балалар үчін айры бір программа азырлана. Бұндан да ғайры келгенлер ярмалық черчевесінде Ахмеджет районында япылған мақсулатларының сатын алмаға имканлары олыр. Ахмеджет район мемуреті истеклерінің эпосыны дәвет ете. Мы всех жителей Симферопольского района, жителей города Симферополя, всех крымчан будем рады приветствовать на нашем фестивале. Фестиваль традиционный, но в таких масштабах он проводится впервые. Одних только участников, выступающих наших деток, более 300 детей. То есть идет уже подготовка. Еще в этом году заложили в само название «Урожай дружбы», потому что мы хотим показать творчество всех народов Крыма, все то богатство, которое у нас есть в рамках нашего фестиваля. Будет представлен самый широчайший ассортимент сельхозпродукции, продукции, которая выращивается в Симферопольском районе нашими производителями. Сентябрь 26 күні Бақчысарай районындаки стиля ве қуыш койнын көйдешілер көрушевы өткерілежек. Бұл күні Ахмеджетнің Самокиша 8 адресі бойынша саба сат 8 бұчықта сізні автобус беклейжек. Бұнынен еніміздің екенлейміз, ақшамларын сұрат кешсін, салқыне қалыңыз көршкенде.